Қайырлы күн, достар, қалайсыздар? Менің каналыма қош келдіңіздер. Дағы видеолар ұнап жатса, лайк, комментарий тастап, міндетті түрде колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ал кезекті видео менің мына тәтті құртқа арналады. Менде қаралымды жақсы жинап жатқан видеолардың бірі. Міне тәтті құрт деген осындай болады. Көбіңіз сұрақ қоясыздар маған. Тәтті құрт неден жасалады, қалай жасалады? Менің каналымда толық нұсқалар бар, бірақ тағы да түсіндіріп өтейін. Бұл тәтті құрт ұйыған сүтті ашытып, өзінен өзі ұйытамыз. Сүтті еш қоспасыз, еш химикатсыз ұйытамыз. Сүтті жылы жерге қойып, 3 күн 4 күн ұйыған сүтті дорбаларға құйып сүземіз. Су әбден сорыққаннан кейін, тағы да бір 2 күн 3 күн тұрғаннан кейін қазанға салып, мен міндетті түрде қазанда қайнатамын. Тәтті құртты қайнатамын. Тәтті құрт майлы болу үшін міндетті түрде оған май салу керек, немесе қаймақ салуға болады, маргарин де салуға болады. Қазіргі магазинде қолжетімді. Ал менің рецептім, мен майдың суын молырақ құямын. Майдың суын мол құйған сайын міне тәтті құртыңызда осындай майлы болып шығады. Міне, сосын құрт татымды болу үшін міндетті түрде шекерін молырақ қосқан жақсы. Мен шекерін молырақ қосып, осындай міне тәтті құрт жасаймын. Тәтті құртқа сұраныс өте көп, біле білсеңіз. Бірақ әрине жұмыста көп. Құрт қазанда қайнағаннан кейін қазанның қаспағы өте көп қалады. Сол қаспақтан қашады, көбісі қайнатқысы келмейді. Ол қаспақты тазартудың өзі үлкен жұмыс. Кейде болады қаспағы солай сылынып алынып қалады, ысылай күйінде. Ал кейде алынбай қалады. Мысалы, менің кешегі қайнатқан құртымдан кейін қазанда қаспақ алынбай қалды. Ал оған дейінгі қаспақ алынды. Міне, сондықтан көбісі судан қашып, қайнаған құрт жасағысы келмейді. Сондықтан қорқпай жасап көрсеңіздер болады. Ешқандай қиындығы жоқ. Менің оқырмандарым осы YouTube каналдағы рецептім бойынша жасап, маған отчет жіберіп жатыр. Өте әдемі, өте дәмді шыққан көрініп тұр суреттерінде. Солайша қыздар, жасап көріңіздер, өкінбейсіздер. Шекер, май және ұйыған айран. Басқа ештеңке қосудың қажеті жоқ басқа. Ал қош сау болыңыздар. Қолдап кетіңіздер видеомды.